геннадий головкин мен риото мурата жапонияда кездесті олар жекпе жек алдында баспасөз мәслихатын өткізді қазақстандық боксшы қарсыласын құрметтейтінін айтып керемет бәсеке өтетініне сендірді және кешті ұйымдастырушыларға алғысын білдірді мурата да головкинмен су мүмкіндігіне ат рахметін жеткізді жекпе 9 шы сәуірде өтеді боксшылар ibf және ibo тұжырымдары бойынша әлем титулдары мен wba супер белбеуін сарапқа салады кездесуді қазақстан және қазспорт телеарналары тікелей эфирде көрсетеді сондай ақ қазақстан тв және қазспорт тв сайты мен мобильді қосымша арқылы көруге болады